Кеңөзек ауылдық округіне мектеп пен балабақша керек. Округ әкімінің есебін тыңдауға келгендер осылай деді. Мұнда 420 орындық білім ордасында 3 ауысыммен 1426 бала білім алуда. Ал 122 бүлдіршінге шақталған балабақшаға 1598 балғын кезекте тұр. Бүгінде олардың тек 156-сы ғана қамтылған. Округ әкімінің есебін тыңдасақ, былтыр ауыл іші бір шамаға дамыған. Қай салада болмасын өсім байқалыпты. Әсіресе ауыл халқының саны 1347 тұрғынға көбейген. Сондай-ақ ауыл шаруашылығын дамытуда 4 жер учаскесі кәсіпкерлерге берілген. Ал қалған 7 жер теліміне ниет білдірушілер табылмапты. Ауыл шаруашылығы бойынша Тасқан ауылы бойынша 3 жауапкершілікті серіктестік 42 шаруа қожалығы жұмыс істейді. Оның 20-сы мал шаруашылығымен 22-сі егін шаруашылығымен айналысады. Ауыл шаруашылығы өндірісін дамыту мақсатында өткен жылы округ аумағынан 11 жер учаскесі бөлініп конкурс өткізілді. Конкурс нәтижесінде 4 ауыл тұрғыны жеңімпаз болды. Қалған 7 жер учаскесіне ниет білдіруші болмағандықтан кейінге қалдырылды. Аталған жер телімдері ағымдағы жылы қайтадан конкурсқа шығарылады. 2021 жылы ауылды округтің және қала көлемінде шаруа қожалықтарының қатысуымен округ бойынша 36 рет ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі ұйымдастырылып, нарық бағасына төмен бағамен азық-түлік өнімдері ұсынылды. Кеңөзек округіне Тасқала 1, Тасқала 2, Тасқала 3 ауылдары кіреді. Мұнда барлық инфрақұрылым 100%-ға қамтылған. Алайда ауылдың көлеңкелі тұстары да жоқ емес. Оны жиылған тұрғындар да округ әкімі де тізіп айтты. Елді мекен тәуір мәселеміз ол. Елді мекен көшелеріне жол белгісі және аялдама белгісі орнату. Аялдама орнату мәселесі. Бұл уақытта орындалу деңгейіне тоқталатын болсақ, облыстық әкімшілік полиция басқармасының қорытындысы ұйғарымы алынды. Өткен жылы 27 жол белгісі орнатылды. Алайда жол белгісі мен мына аялдама белгісі толыққанды жетіспейді. Тасқала үш ауылы бойынша бұл жұмыстарға енді қаражат бөлу қажет етіледі. ЖКХ-ға ұсыныс берілді. Сонымен қатар мына Тасқала үш ауылындағы 2017 жылдары жүргізілген мынау қазіргі таңда жанбай тұрған көше жарығын қалпына келтіру мәселесі көптен қозғалып жүр. Қазіргі уақытта осы көшенің 18 көшенің 14 көшесіне түнгі жарық лампалары ауыстырып іске қосылды. Қалған көшелер енді алға қарай қалпына келтіру бағытында жұмыстар жүргізіліп қарастырылды. Өзекті мәселенің бірі бұл жазғы су құбырын жүргізу елді мекен бойынша. Округ бойынша елді мекендегі жазғы су құбырын қамту бойынша жерделу жүргізіп жобасы жасақталды. Интернет мәселесі халықтың арасында көптен қозғалып жүрген. Жалпы өздеріңіз белгілі, Тасқала бір ауылы мыс кабелді интернетпен қамтылған. Тасқала екі бойынша кең жолақты оптика волокон интернет желісі жүргізген. Сонымен қатар мына балабақша, жаяу жүргінші жолын салу, түнгі көше жарық жүргізу мәселелері округтің әлеуметтік экономикалық даму жоспарына енгізілген, жоспарда бар. Әкім есебін тыңдаған тұрғындар сауалдарын да жолдап үлгерді. Жиылғандардың базынасына қала әкімінің міндетін атқарушы Жұмабек Қаражанов жауап берді. Мен бір сұрағым тек осы Тасқала ауыл аймағында жаяу жүргіншілер жолы салынады ма екен? Сол сұрақ. Атырау қаласында 7 округ бар, қарастырып осылардың барлығына бір жоба жасап бізде. Жобаның сараптамасы бізде мемлекеттік сараптамадан өтті. Осы алдымыздағы наурыз болмаса маусым айындағы сессиядан қаражат көзі толықтай болмаса да кішкене болса да қаралса да біз кандидатты ұйымдастырып мердігер мекемені анықтап бұл жұмыстар жүргізуге. Округ басшысына қанағаттанарлық бағасын берген ауыл үлкендері де өздерінің ой пікірлерін ортаға салды. Мына нелерді де сіздерден де сұрайтын, әр адам үйінің жанында төрт ағаштан епсек шынына біздің өсіп келе жатқан ұрпақтарымыз үшін керек болады. Сіздерден өтініш бұл. Міне ауыл шаруашылығында кооперативтер ұйымдастырмай жатсыңдар. Машина трактор деп бар жоқ ауыл шаруашылығында дамыту үшін. Мына көпір егер сынып машина жүрмей қалса, скорый да, пожарный да ештеңе келе алмайды. Біздер бірдеңе даланың жолымен айналып кетеміз, түрмеменен. Қара жолменен мына көпірдің жағдайы өте плачевный. Мынаны бірінші очередьке қоймасаңыз болады емес. Ауыл тұрғындарын алаңдататын тағы бір өзекті мәселе өзек бойына салынған көпір. Құлауы жақын көпірге жөндеуді күткендер осы мәселе тезірек қолға алынса дейді. Ал көптен сұрау салынған жаңа мектеп пен балабақшаның құрылысы жақын арада басталып, осы жылы іргетасы қаланбақ. 600 орындық мектеп құрылысына бюджеттен 2 миллиард қаржы бөлініп отыр. Торғын Жортабай, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.